Сіздермен бірге қайта қауышқан Пазл Микс. Ал бүгінгі видео Видеомызда суретті сал да, затты ал деп аталады. Иә, біз кімде кім, біз жарысамыз. В общем, Иә, айтқанда үшеуміз жарысамыз. Художник сабағына қатысатын. Ол видеоны да біз түсіргенбіз. Қазір ол жабылып қалды. Онлайн арқылы оқып жүрміз. Бірақ та сіздерге Сол алдын видеоны түсірген видеомызды бірақ жібермегенбіз. көрсететін боламыз, егер Егер лайк де басылса. Иә, егер 15 лайктан асыңыздар, өтініш. Және де бүгінгі видео біз иә, Біз біз сурет салатын боламыз. Кімнің суреті, мысалы, біз не Ұқсаса. салсақ, соған ұқсаса, сол Үшеуміз сол затты бір алады. сол суреттерден төреші үшеуміз де көріп, ұқсатып шешетін боламыз. Иә. Бірақ бір біріміздің суретімізге қарамаймыз. Ондай Иә. болса, Әрі кеттік. Бізде осындай Қазір бізде канцелярский қаламдар. Бұлар, бұл бұндай қаламдардан бізде бір пачкасы бар. Бұлардың аттары да бар. Г, М, М, Т, Н дегендей Т, солар два орысша дегендей. Мягкий қаламдар, сондай ғой әйтеуір. Иә. А біз қазір қазақ қағаздар бөліп жатырмыз. Иә, біз бізде қағаздар, біз бұл қағаздарға біз, яғни айтқанда, сурет саламыз да көрсетеді. Давайте бастайық. Бірінші сурет бізде осындай. Қазір мен көрсетемін. Короче, бастадық. Бірінші бізде Біз қаламды бөліп аламыз. Қазір мен мынаны саған, мен өзіме мына мягкий қалам, саған гумати деген қалам әйтеуір, маған қатты қалам әйтеуір. Осының ішінде бізде заттар бар. Бірінші біз қолданамыз. Қараңыздар, көрсетіп жіберейікші. Ініміздің туған күніне тағы да заттар Иә, ініміздің туған күнін көрсететін боламыз. Ол Иә. тамасын екісі, күтіңіздер. Ең бірінші біз осындай кіп кішкентай сүйкімді сокты салатын боламыз суретін. Кім ең әдемі салады осындай трубочкасымен. Трубочкасы өйстіп тұрсын ба или былай ма? Өйстіп тұрсын, трубочкасы жақын қалсын. Иә. Кеттік. 20 секундтың ішінде, жоқ, үшеумізді біткен кезде көрсететін боламыз. Бас, бас. Тал. Да. Түзулігіне де мән беріледі, иә. И потом. Ой, не болды? Жаңа телефон, егер біз жаңа телефон алдық, бұл да біз суретке түсеміз еще. Суреттерді көрсетіп боламыз ғой. Просто говорила я. Ты что видите? Ой. Бұл балмұздақтың ерітілген түрі. Бұл андай. Осы. Сок. Үш можно? Нет. Эй, ну я не знаю. Саламыз. Болдым. Болдым. Сурет болдым, бірақ мен бірінші орын алмайтындай білмеймін. Бейнем күшті салынды. Ой. Мен тез, тез боламын деп ойлаймын ше. Жаман сасыл. Біттік. Енді тексеретін боламыз. Сіздерге Иә. көрсетейік. Көрсетілді. Мен біттім дедім да. Көрсетейік. Камераның бетіне шықты. Білмеймін, енді үшеумізді қатар қойып көрейік. Иә, сіздер көрдіңіздер, осылай үшеуміздікі тұрғанын. Қайсысы әдемі? Менікі әдемі. Кімдікі әдемі? Ойланайық. Фатиманікі есепке алынбайды, онікі Иә. жаман. Өзімде бір. Ал енді көрейік, кімдікі әдемі. Менікі әдемі. Суретке түсіп алайық. Достар, ойланыңыз. Сен Кімдікі ұқсайды? Қара. Кімдікі ұқсайды? Кәне. Бибісінектікі жақсы ма? Неге? Достар, мен Жоқ, Зухранікі өте әдемі да, басылып әдемі жазылған. Бигонікі басылмаған. Бибісінектікі мынандай ба? Бірақ Зухраның қолы әдемі тұр. Өтірік өтірік жаза салдым же, көрінбей тұр. Әлі көп сайыс бар, тез тез айтайын. Ой, Зухранікі. Зухранікі? Иә. Болыпты. Білмеймін, бірақ ше, Бигонікі әдемі ма деп ойлап қалдым. Бәрібір де. Ну ладно, Зухра көре берші. Ну, енді Фатима, кім енді білдік кімдікі екенін, ал енді екінші сайысқа кеттік. Ішпейсің ба? А, ой, айтпақшы, мен ішуім керекті. Жыртқанын көрсетші. Мен жырттым. Жақындасай. Ха. Қараңыздар, достар. Камерадан тыс бізде ішеміз как будто деген ма? Конечно. Не, не. Камерадан соң қалдыр. Деп. Короче, барлығы осындай ше. Қолы, қолы, уачакача деп тура ішіне бөлесің сосын. Солай. Конечно, көрейік. Бізге бересің ба? Ол өзі аз ғой. Деп. Достар, мен бұның бағасын 5. 5, окей деп. Бірақ ең бірінші мен ішу керек едім, бірақ мен әдемі болды деп ойлаймын, бірақ төрешінің сөзі. Но енді Болды, енді екінші сайысқа Мен де деймін, кеттік. Кеттік. Енді үшінші сайыс бұл тағы да сок, Екінші бірақ сайыс. ол фрукты, фрукты. Солнечный. Солнечный. Некоторые солнечный. Давайте енді біз тездетіп бастайық. Көрсетіп жіберейік. Біз мына жақта қазақшасы тұр, біз қазақшасын саламыз, сондықтан сіздерге орысшасы тұра тұрсын. Тұра Мына берсін. қайда қоямыз? Мынанда қоямыз, окей? Неге ортада тұр? Мынанда түріміз көрінбей қалады. Иә, сол жақта тұра берсін. Алды. Маған қалай көрініп тұр? Мен де мен де солай солай саламын. Мен Мен маған маған мен айтатын сөзімді айттым ғой. Мен де тура солай айтайын деп едім. Иә. Шынымды айт. Бір адам салса тоқтатамыз ба? Иә. Бір адам салып болса тоқтатамыз. Біріншісі ол енді қателік. Әркім қателеседі. Мен де оған. Әйтпесе қателік. Қателік өте толып жатыр менде. Солнечный. Ой. Жемістер домаласамыз. Енді мен тездетіп жатырмын да. Но сіздер ойлап қалмаңыздар, біздер жаман салады деп. Иә, біз тез салып жатырмық қой. Біз енді бара Ойлану қиын ғой, жемістері и то. Біз енді бара жатырмыз ол художникке, сондықтан да бізге Жаман саласыңдар деп. Бірақ комментте жоқ, дизлайк басып жібермеңіздер деген. Комментарийді қалай отключен болғанын біз білмейміз. Әйтеуір, егер де білсеңіздер, Қалай WhatsApp номерімізді айтамыз ба? Білмейміз қалай. Ладно, әлде көрсеңіздер әдемі болып көрінуі мүмкін. Амен болды. Ал енді толтырамыз. Сіздерге көрінді. Ал біз енді кім салған екен әдемі? Зухра салған тағы да ше. Жоқ, Деймін. мен білемін кім салғанын. Достар, мына жақта, короче айтқанда, Мен кішкентай сап қойдым, енді тағы да Зухра. жеңді. Ал енді мен ішейін. Иә. Енді тағы да бір суретті саламыз біз, ол енді күшті сок енді шришнамен. Қазір құтпан емес па? А, Шришнамен. Шришна емес. Шришнамен. Андай шие ғой. Мынаның достар, білесіздер ма? Ойбай деп қалсаң. Если осы нектар солнечныйды алсаңыздар, өкінбейсіздер. Маған осының дәмі қатты ұнайды. Болды, енді бастайық. Тез тез салайық. Мынау бізде Иә. пепси. Мына жағын. Қазір қосымен кетпейміз ба қазір? Ал, тоқта. Қазір салқынша? Достар, 20 секундтың ішінде. Ішінде саламыз. 18 минут.